Сәлеметсіздер ме? Қызықты әңгімелер арнасының құрметті тыңдармандары. Арнама қош келдіңіздер. Әңгімені бастамас бұрын, арнама тіркеліп, әңгімені соңына дейін тыңдай отырыңыздар. Қос құлындай тебісіп өскен әпкем менің анамдай болды. Анам біздер ес біліп қалған шақта, жүктіліктен, бала босану сәтінде жан тапсырып, әпкем екеуміз ботадай боздап, жылап қалдық. Әпкем менен 3 жасқа үлкен. Екеуміз тете өссек те, үнемі маған барын беріп өсірді. Әкем бір мекемеде бухгалтер болып жұмыс жасады. Бар тәттіні, жақсы киімді киіп өстік. Тек мен өзімшіл болып өстім. Әпкем ұнатқан киімін, заттарын тартып алу, бермесе жылап алу деген секілді ісімді бала кезден жасаппын. Сонда әпкем, «Мә, ала сал, мен сосын тағы аламын», деп бере салатын. Марқұм анам да сол қателігімді еркелік деп қабылдап, мен қаласам соны орындайды. Бірде жаңа жыл кешінде анам екеумізге де ұнайтын көйлек сатып әперді. Үйге келіп киген кезде ұнатпай қалдым. Әпкемнің көйлегіне көзім түсіп, «Сая, сенің көйлегіңді мен киейінші, сен менің көйлегімді ки», деп бұйыра сөйледім. Ол күлімдеп, «Есің дұрыс па? Сенің өлшемің маған келмейді. Менің көйлегімді саған қап секілді болады ғой саған», деп күліп жіберді. Ашуланып кеттім. Күліп тұрған әпкемнің шашына жабысып, анам әзер айырып алды. Соның өзінде іштегі ашуым басылмай, әпкемнің көйлегін қайшымен қиқалап тастағаным есіме түссе, өкіріп жылап аламын. Жалғыз жанашыр әпкемді кіп-кішкентай болып, кесірімді тигізіп жүрдім. Ол кездері 9 жастамын. Әпкем 11 жаста. Әпкем маған ренжісе де ұмытып кетеді. Бәлкім балалық ақ көңіл мінезі болар. Мен кіші болсам да, көздері жәудіреп, менен таяқ жеп қалатын бейнесі көз алдыма елестеген сайын жүрегім сыздап, өзімді ешқашан кешірмеймін. Әкеміз бізге әкелік махаббатын бермеді. Анам байғұс әкемді өзінен кетірмеймін деп ақ, оған ұнау үшін барын салып, дәмді тағамдарын алдына қойып, құдайдай сыйлайтын. Ұл туып беремін деп, жарамаса да, дәрігерлер қанша ескертсе де жүкті болыпты. Десе де оны қадір тұтқан әкем болмады. Әкем жұмысындағы жас қызбен көңілдес. Анам марқұм болып, біздер тірі жетім болып қала бердік. Топырағы кеппей жатып, біздерді үйден қуып, өзі үйленді де кетті. Ал біздер екі жақта сенделіп, тірі жетімнің күйін кештік. Нағашы әжем мен туған әжеміздің үйінде тұрып жаттық. Олар жақтырмаса, нағашы әжемізге, жеңгеміз жақтырмаса, туған әжемізге сүмірейіп баратынбыз. Бір сөзбен айтқанда, екі жаққа да сыймадық. Өз үйімізге сыймай тентіреген біздерді бөтендер қалай сыйғызсын? Тентіреп екі ортада қаңғырып жүрген әпкем екеуміздің дені дұрыс киім киіп те көрмеппіз. Іш киім деген нәрсені бір жылда бір рет ауыстырып киетін шығармыз. Үнемі ескі құсқы, қолаңса сасыған киімдер, тізесі шыққан шалбар түйіршектелген басы мен өкшесі, кейде ауы жыртылған колготкиді киюге мәжбүр едік. Баяғы сәнді киімдер төс көргендей болып қалды. Сол кезде есіме алып анама ренжіп, «Апа, неге өліп қалдың? Сені жек көремін. Неге тастап кеттің? Мен де сен сияқты өліп қаламын. Сенің қасыңа барамын», деп жылаушы едім. Әпкем болса құшақтап, «Олай демеші. Сен өлсең мен қалай шыдаймын? Өлемін деп айтпашы». Нағашы әжем ішкілікке үйіреді. Сосын сөзі келініне жүрмейтін. Әйтпесе мейірімді ғой. Әпкем екеумізді құшағына алып, «Қайтейін құлындарым-ау, анасыз өмір сүру нағыз тозақ. Әттең, сендерді ешкімге жәутеңдетпей,
бағалсам ғой деп көзіне жасы ерік беретін. Әжем неліктен ішкілікке жақын болғанын білмеймін. Бір білетінім, ол бізге тәтті тағамдарды үнемі тығып беретін. Арақ ішкенде закускаға әкелетін тәттілерін көртешесінің қалтасына тығып салады. Бірақ бізден басқа ешкім жемейді. Жеңгемнің балалары әжемді: "Сасымай жоғалшы, бөлмеңнен шықпа кәрі қақпас, алқаш неме", деп түгін қалдырмай ұрсып итеріп қуатын. Әжем, біздер үшеуміз қуықтай көгерген бөлмеде жатамыз. Қуықтай сасыған бөлмеде тұру, үнемі тоя дәмді тамақ жемеу, жеңгемнің қыздарынан таяқ жеу, бәрі мені шаршатты. Ештеңеге қызықпай өле салғым келетін. Тек әпкем мені үнемі қорғап, мен үшін әбден таяқ жеп жатарда: "Біз болашақта бай боламыз, бәрі бізге қызыға қарайды", деп үнемі мені жігерлендіріп, өзі тоймаса да тамағын маған беретін жанашыр әпкем-ай. 9 сыныпты бітіре сала аудан орталығында туған әжемнің үйінде жатып техникалық колледжге түсті. Негізі бой жеткен соң үйінің тірлігіне бола үйіне кіргізді. Әйтпесе туған әжемді білемін ғой, нағыз мыстанның өзі. Бізді өз қаны деп танымады. Үнемі айтатыны: "Білмесеңдер айтайын. Шешең менің ұлыма аяғы ауыр болып тиген. Сендерді кімнен туғанын бір Алла білер. Сендер де шешелерің сияқты болып, маған абырой бермейтін сорлысыңдар", деп өлген адамға тыныштық бермейтін жан еді. Енді бой жеткен шақта әпкемді өзі келіп, нағашы жеңгеммен қырық пышақ болып, ұрыс шығарып әкеткенін қарашы. Әйтпесе жеңгемде тегін құлды бермесі анық. Мені тастап кетті. Менің пайдам тимейтіні белгілі. Мені тастап бара жатқанына шыдамай: "Сая, мен де сенімен кетемін. Әже, алып кетші", деп жалынып жатырмын. Әпкемді жылап, мені алып кеткісі келсе де: "Туған әжем, осында қалсын, ол үйге сыймайды, артық ауыз керек емес", деп мені тастап кете барды. "Әже, артық тамақ жемеймін, алып кетіңізші", деп еңіреп қоя бердім. Жеңгем де қалыспай, қолымнан шымшып, бетімнен шапалақпен бір перді: "Өшір үніңді, жап аузыңды, қазір нервыма тиіп тұрсың. Қаңғы өлгір неме, көшеге қуып шығамын", деп бар ашуын менен алды. Сасыған қуықтай бөлмеде, үстінен арақ сасыған нағашы әженің жанында шашым бобырап, денемнің бәрі ауырсынып, бүктеліп жылап отырмын. Мен өзі кімге керекпін? Неге сонша қорлықпен өмір сүріп жатырмын, деймін. Сансыз сұрақтарды өзіме қойып, тағы сол бәріне марқұм шешемді кінәлап жылап алдым. Таяқ жегенде әпкем құшақтап жұбатушы еді. Ауырған әрбір жерімді сүйіп, енді жазылып кетеді. Өйткені менің ернім тиді деп мені күлдіртуші еді. Енді олай жұбататын, қорғайтын қамқоршым жоқ. Осының бәрін ойлай бір шешімге келдім. Мен өз-өзіме қол салып өлемін. Бірақ өлмес бұрын мына жауыздарды кінәлі етіп кетуім керек. Олар да жазасын алсын. Бізді шырылдатып ұрып соғуды білетін тас жүректер ғой. Сумкамды асығы сақтарып, дәптердің соңғы бетіне "Мен қазір өлемін" деп жаза бастадым. Осы уақытқа дейін көрген қорлығымды жазған сайын, көзімдегі жастарым ақпарақ бетіне тамып жатты. Ұрып соққан жеңгем, қыздарын тегіне дейін жаздым. Менің бұл әлеммен қоштасуыма себепкер болған үшін жек көретінді жазып, ең соңына әпкем Саяны қатты жақсы көретінімді, сағынатынымды айтып, қолдарым дірілдеп әрең жаздым. Әпкемді есім алған сайын, оның қатты қиналатынын ойлап, қайғыра бердім. Өзімді жіпке асып өлтіруді жоспарлап, қораға қарай бардым. Қорадағы бұзау байлайтын жіпті алып, енді соны тағатын жер таппай жүрмін. Ағамды да еркек дейді-ау, мал қораны да дұрыс етіп салмаған.
жіпті әзер тауып, ағаштың ортасына белінен байлап, мойныма еш ойланбастан тағып, жерге салбырай кеттім. Тұншығып барамын. Жаным қиналғанда өлгім келмей қалады екен. Ауа жетпей қиналып, екі қолыммен мойнымдағы арқанды шешкім келіп барады. Бірақ оған қолымның күші жетер емес. Болды, бітті Сая. Қош бол деп дүние астан кестен болғандай есімнен танып құладым. Байлаған арқаным емес, ағаш салмағымды көтере алмай жерге құлады. Сол кезде жөтеліп, екінші рет өмірге қайта келгендей болдым. Өмір деген тәтті екенін бір секунд ішінде түсініп үлгердім. Жатқан жерімнен тұрмай жылай бердім. Үлкен қателік жасағанымды енді ұқтым. Үй жақтан жеңгемнің ащы даусы шықты. Ойбай, мына қаншық мені тірідей өлтіргісі келіп жүр ғой. Бәрін қарап шығыңдар. Өлмей тұрғанда тауып алайық. Қане, тез, бұрыш-бұрышты қараңдар. Жеңгемнен әбден сыбағамды жеп алдым. Сосын киімдерімді асығыс жинап, таң атпай қалаға қостай ұштық. Құжаттарымды рәсімдеп, балалар үйіне өткізіп жіберді. Қалаға кетпес бұрын жеңгемнің қыздары соңғы хатты тауып алып, сүйінші сұрағандай шешесіне көрсетті. Ашудан жарылғарыл тұрған ол. Сен қаншықты бір жолақ құтылайын. Сораң ағып жетімдер үйінде аштан аш өле қал жалмауыз. Мен ғой сені бағып отырмын, деп біраз былапыт сөздерін жер жебірме жеткізіп айтқандай болды. Жетімдер үйіне келгеніме қуанбасам қайғырғаным жоқ. Ауылдағыдай жұмыс жоқ, бәрі жақсы, таза жер, уақытылы тамақ ішу. Ешкімге тиіспесең, ешкім саған тиіспейді. Тәртіпке бағынсаң болды. Жетімдер үйі әжем тұратын қалада. Мен іштей ойладым. Демалыста Сая келіп, болмаса әжемнің үйіне алып кетеді. Немесе Сая мені 3-4 сағатқа сұрап алып, екеуміз қыдырамыз. Бірақ бұл менің құр қиялым екен. Мені ешкім іздеп келмеді. 5 жыл бойы әпкем Саяны терезеден сарғайып күттім. Келмеді, іздемеді. Ал менің ішімде ыза мен өкпе реніш толып жатыр. 18 жасқа толып, жетімдер үйінен кеттім. Ауылға бардым. Әжемнің құр сүлдері қалып, төсекке таңылыпты. Жеңгем сол баяғы, бірақ мені көргенде қуанғандай болды. Өйткені жалғыз. Қыздары әлде қашан тұрмысқа шығып кеткен. Ағам сыртта мал бағады екен. Мені ауру кемпірді бағады деп қуанып қарсы алса керек. Тазалықты жаным сүйетін адаммын. Кірлеп кеткен төсектерді жуып, 5 күн бойы үй жинадым. Жеңгем балаша қуанып жүр. Баяғыдай ұрсу мен жек көруді ұмытып қалғандай. Мейлі, әжем үшін жүрмін. Не болса да әжемнің бар жағдайын жасайын деп шештім. Жеңгем өзгеріп, шайға бар тәттісін алдыма қойып, әңгімеге тартып, әпкем туралы айта бастады. Ана сенің қақбас әжең бар ғой, деп әлі де былапыт сөзін тастамапты. Иә, содан оған не болыпты? Ол қақбасқа не болсын? Біліп едім, Саяны не үшін алып кеткенін. Саяға не болды? Тезірек айтыңызшы. Байғыз қызды оқуға түсіремін деп, байға беріпті бізге айтпай. Өзінен 10 жасқа үлкен. Өзі сөйтіп тоқпақтай алтынды тағып отыр. Бізді адам санына қоспай. Тойға да шақырмады. Ол қақбас Саяны дуалап алған. Қанша жыл баққан еңбегімді бағаламай, деп айтып жатыр. Жеңгем қайбір жанашылықпен айтып жатыр дейсің. Көкейін тескен алтын. Маған айтылған намек. Мен де тұрмысқа шықсам, ол менен алтын сақинаны тағып қалу көксегені сол. Басқа еш нәрсе емес. Сосын ол біреуді жамандауға жаны құштар адам еді. Менің құлағым басқа сөздерді естімеді. Қанша жыл әпкемді жек көрдім ғой. Бекер жек көргенімді енді түсіндім. Көз алдыма Саяның зорлықпен күйеуге тигені елестей берді. Көз жасыма ерік беріп,
Орнымнан асығыс тұрып қалаға қатынайтын такси іздестіре бастадым. Такси тауып, жеңгемнен Саяның адресін алып, құстай ұштым. Жол бойы неше түрлі ойдамын. Сая бақытсыз болса, ол жерден ажырастып әкету. Сосын бұрынғыдай бірге тұру. Әйтеуір сондай оймен өзіме жоспар құрып бара жатырмын. Бардым. Жеңгем айтқан адреске келсем, даңғарадай үй. Бай қуатты адам тұратын зәулім үй. Ауласы енді сондай үлкен. Есікті Саяның атасы ашты. Сәлеметсіз бе? Мен Саяның дедомда өскен туған сіңілісі боламын. Ол осы жерде тұрады деп еді. Жүзі жылы кісі екен. Таңырқап, орнынан қатып тұрып қалды. Сая біздің үлкен келін. Қазір олар басқа қалада тұрып жатыр. Қазір адресін берейін, деп сәл ойланып, есіне түсіргендей тағы да асықпай ойланып тұр. Бағана жеңгем жолға деп ақша берген еді. Сол ақша жетеді екен. Вокзалға барып, пойызға билет алып тағы жол жүрдім. Ертеңіне діттеген жеріме жетіп, әзер дегенде әпкемді тауып жылап қауыштық. Неге мені іздемедің деп, әпкемді сұрақтың астына ала бастадым. Әжемнің қол астына барған әпкемнің өмірі де жақсы болмаған. Әпкемді оқытпапты. Тек дүкеніне сатушы етіп жұмысқа салған. Солай жүргенде әпкемді сырттай ұнатқан ер адам әжемнің алдынан өтіпті. Ата-анасы бақуатты болса да жақсы адамдар. Әпкемді еш уақытта ренжітпей, өз қыздарындай көрген. Бірақ әпкем қанша бала көтерсе де түсік тастап, әпкем бірнеше жыл емделіп жүр екен. Қазір шер тарқатып, әбден сағынышымды бастым. Енді ауылға қайтуға жиналғанымда, сені ешқайда жібермеймін. Менің қасымда қалып, оқу деп жалынды. Әпкемді де қимаймын. Ауылдағы әжемді де қимаймын. Бірақ өмір менікі. Оқуға түк құлшынысым жоқ. Содан жұмыс жасауға бекіндім. Жездемде жайдарлы жан екен. Арнайы продукты сататын склады бар. Басында жездемнің қасында жүрдім. Бәрін үйреніп алуым керек. Кейін өзім жеке саудаға шығамын. Бұлай есепке жүйрікпін. Нағашы әжемде көп ұзамай дүние салды. Іштей уайымдап жүретін едім. Мен кеткеніме 1 ай болмай жатып, ауруы асқынған, бауырдан кетті. Сая екеуміз біраз қаражат апардық. Ақшаны көрген жеңгем маймыл бола қалды. Жандарым-ау, әжеңнен айырылып қалдық деп боздап отыр. Нағашы әжемнің үйіне 40-на дейін болмадық. Саяның емге байланысты емханаға жатуы керек екен. Ал менің складта жұмысым бастан асады. Сонымен 1 аптадай болып қалаға қайттық. Әпкем Сая бұл жолы Ташкентке барып емделмек екен. 1 ай сол жақта жатады. Сол үйге бекер барғанымды кеш түсіндім. Әпкемді жездем екеуміз қимай шығарып салдық. Мен бұрын жездемді қалай байқамағанмын. Бұлай қатын құмар екенін кеш түсіндім. Әпкем кете сала, мені құшақтап, бүгін от души екеуміз қыдырамыз, деп күле қарады. Мен не дерімді білмей, біртүрлі болып қалдым. Әпкең айтып кеткен, сені ешқайда апармағанын. Жүр кеттік, деп қолымнан қысып, көлікке апарды. Шыны керек, мен әлі де біртүрлі күйде жүрмін. Әпкем барда, олай қолымнан ұстап, құшағына алмаған жездеме не көрінген? Жездем романтик болып шықты. Жетімдер үйінен басқа ештеңені көрмеген мені сөзімен, ісімен азғырып, 1 аптаға жетпей құшағынан бірақ шықтым. Оңбай күнә жасадым. Шатастым. Көзім байланды. 1 ай бойы әпкемнің төсегінде жездеммен аймаласып жаттым. Әпкем келгенде мен оны іштей тағы жек көре бастадым. Жездемді өлердей қызғандым. Жұмысқа кетіп, үйге әдейі кеш келіп жүрдік. Бірақ бұның да шегі бар еді. Бірде тыржалаңаш күйімізде әпкеме ұсталдық. Байғұс әпкем бір сөз айтпастан көшеге қарай жүгірді. Көп өтпей,
өзін көпірден лақтырып жіберген. Менің кесірімнен ол өмірін қиды. Ал мен сол күннен бастап өз өміріме лағнет айттым. Бәрін тастап, әжемнің көгерген бөлмесіне қайта оралдым. Күн сайын әпкем Саяны ойлап, мені кешіруін сұраймын. Осы бір ауыр оқиғамды сіздермен бөлісіп, жеңілдегім келді, деп автор әңгімесін аяқтады. Әңгіме ұнаса пікір жазып, лайк басып отырыңыздар.